Бұл көйлектер талғамы жоғары деген қыз-келіншектердің де көңілінен шығатыны сөзсіз. Бір қызығы той көйлектері дәретхана қағазы, желім мен дизайнерлердің ұшқыр қиялының нәтижесінде жасалған. Нью-Йорк қаласында ұйымдастырылған дәстүрлі байқау биыл да өнер сүйер қауымды таң қалдырғаны рас. Байқау қорытындысы бойынша ерекшелігі үшін 10 көйлек іріктеліп, Роналдо Круз үздік дизайнер деп танылды. Менің есімімді атаған кезде қатты таң қалдым. 5 жыл қатарынан осы байқауға қатысып келемін. Міне, енді бағым жанды. Қуаныштымын. Дәретхана қағазынан көйлек жасау көп еңбекті талап етеді. Десе де, жүлде қоры 10 мың долларға тең көйлектер фестивалі жыл сайын дизайнерлердің қызығушылығын арттырып келеді, дейді жарысқа қатысушылар. Долго резал, скручивал. Қағазды бүктеп, белгілі бір оюды жасау үшін біраз уақытым кетті. Одан кейін желімдеп, дайын нұсқаны тексеремін. 2 айдың ішінде көйлегім дайын болды. Байқауға америкалық дизайнерлердің 1500 туындысы ұсынылған, ал қызыққа толы сайыс осымен 14-ші рет ұйымдастырылып отыр.